Қазір реально легендарный адам келеді, легендарный. О, Аида, сәлем, қалайсың? Қалыңыз қалай? Аида, ютубыңда қанша подписчик болды уже? 800 мыңға жеттің ба? Қазір көрсетемін. Аха, ваушки, ё, 781 мың, офигеть! 781 мың подписчик, 3 миллиона просмотров за 48 часов. Достар, Аиданың результаты — это вообще реально бомбический потолок. Миллион подписчик деп айтшы, миллион подписчик. Скоро миллион подписчик Скоро болады. Болады. Мына жерде, міне, серебряный. Міне, о, міне, қараңдар, Аида, серебряный кнопкасы Аиданың. Молодец. Скоро золотой кнопка келеді онан. Міне, Аиданың серебряный кнопкасы, достар. Аиданың, міне, нәтижесі: 781 мың подписчик. Міне, реально қазір комментарийді біраздан кейін қосамын, реально жазып жіберіңдерші. Мен осы Қазақстанда кімнің шәкіртінде осындай результат болып жатыр? Мысалы, бар ғой, мен қазір, Аида, бір секунд, мен саған, мен айтып кетейін. Мына жерде просто, пользуясь моментом, мен хоть осы Қазақстан бойынша осы курс, YouTube курсты сататын номер один адам болмасам да, то есть по количеству дейді ғой. Мысалы, кейбіреулер бір поток жасағанда 1000 адамға сатады, 10 000 адамға сатады и олардың арасында результаттар шығарып жатады, бір екі адамда 300 мың, 400 мың, 200 мың теңге табыс деп. А мен, мысалы, апрельда бес ақ адам алдым, бес адамның біреуінде результат. И мен өзім осы не курсын сатқанда, то есть өзім менің курсымды адамдар алғанда, менің потогымда жаңағы бес адам аламын, он 15 адам ғана аламын ше. И бұл жерде былай ғой, мен адам аз алсам, бұл жерде жаңағы нәтижесі де көп болады. То есть, былай айтқанда, меньше народу, больше кислорода дейді ғой. Мен көп адамдарға, көп жаңағы шәкірттеріме внимание уделять ете аламын. И сондықтан менде, менің шәкірттерімде осындай күшті результаттар болады. Ал, Аида, давай, саған сөз енді, жаңағы Сразу ютубында, прикинь, жаңа қарап отырмын ғой. Ал ең қызықтысы, Аида, осы өзіңнің табыс, за все время табысыңды көрсетіп жіберші. Қазір, ол бір минут. А, қазір скрывать етсін каналың деп па? О, 101 миллион за 40, за 28 дней, представляете? 28 күнде 101 миллион просмотр каналында. Офигеть! Достар, міне, бұл бар ғой, нағыз результат. Бұл шак, бұл неден, қалай еді, ұстаздан асқан нәтиже, бұл нағыз результат дейді ғой. Ақшасын Бұл көрсетші. Реально. Аида ханым, ақшасын көрсетіңізші, қызық болып тұр ғой. Қараңдар, мә, мына жерде доллар, Аида, мына жерде доллар болып тұр. Сен ана теңгеге айналдыра аласың ба? Қазір. Теңге бізге, қазақтарға, кішкене более не болып көрінсін. Біздің өзіміздің валютамызбен более жақын болып көрінеді да доллар. Су мен кофе. Мен кофе ішіп жатырмын уже. 4 миллион 300 мың. Ё, қараңдар, достар, міне, реально скриншот жасап алсаңдар да болады. Бұндай нәтиже масқара. Аида, міне, уже ютубтан 4 миллион 307 мың теңге тапты. Достар, бұл менің Аида Айткожина деген шәкіртімнің нәтижесі. Егер де сендер де осындай нәтижеге шыққыларың келсе, YouTube Shorts'тан табыс тауып, онда біз Аида екеуміз совместно бірігіп істеген мини курсымды сатып алсаңдар болады. Ол мини курстың аты Аида Shorts. Сондықтан ол курстың бағасы өте арзан. Менің өзімнің основной курсымнан 10 есе арзан. Курстың бағасы 50 мың теңге. Бұл курсты тек 20 адамға ғана сатамыз, сондықтан үлгеріңдер. Маған Инстаграмға жазыңдар Аида Shorts деп и және сатып алсаңдар болады. Рассрочка бар, Каспи Редпен де алуға болады, Голдпен де алуға болады. Менің TikTok парақшамда мынау Инстаграм деген значокқа басып қалсаңдар, менің Инстаграм ашылады және де сообщение дегенге басып, маған осы жерге Аида Shorts деп жазыңдар осы курсты алу үшін.